сіздер осы үшінші инноваторлар форумына өтіп, Астана қаласында өтіп жатқан отбасымызбен бірге халықты ақысыз түрде латын әліпбиіне үйретуге бағытталған жоба ұсынып отырық. Біздің бұл жобамыз 2 жылға көзделген, қаржыландыруымыз 1 миллион 750 мың теңге. Біздер осы 17-50 жас аралығында жалпы барлығымызға есігіміз ашық, үйретуге әзірміз. Бұны жан-жақты бәрін жобаны біз қарастырдық. Мәдениет орталығы металлургтер солдан ақысыз түрде аренда жаңағы кабинетті жалдаймыз, соған халықты оқытамыз. Халықтың сауаттылығын жоғарылату мақсатында және жаңағы латын әліпбиіне қазір көшу жағдайы болып жатқандықтан елімізде соған байланысты бізде өзіміздің осы жаңағы проблеманы шешуде жобамызды ұсынып жатырмыз. Жоба пісті, жетілді. Енді бұйырса тек ертең соны ұсыну ғана қалып тұр осы жобаны. Егер ұтқан жағдайда компания ақша бөліп, осыны Ақтөбе қаласында жобаны ұсынғалы жатырмыз. Облыста бізде жалпы халықтың 70% оны қолдауға ие. Және де бұл 70%-ның кейін дегенде оқуға 50% әзір дайын. Біз бұны жан-жақты ақпараттық құралдар арқылы, жаңағы газет журналдар арқылы, СМИ әртүрлі ақпараттық желілер арқылы және халыққа жарнамалап, әркімге жаңағыдай жария етеміз. Жалпы біздер бұл болсын мысалы жұмыста мысалы бірге жұмыс жасаймыз біздер. Жұмыста оны жаңа не істейміз талқылаймыз, одан кейін жұмыстан кейін талқылаймыз, демалыста. Яғни бұл бір отбасымызды бір несі сияқты, мәселесі сияқты болып кетті.